Астана әуежайын президент Нұрсұлтан Назарбаевтың есімімен атау көптен бері көтеріліп келеді. Бұл қазақ халқының елбасының өлшеусіз еңбегіне берген бағасы. Янтайдағы Қытай және ресейлік инновациялық технопарктың бас директоры Чан Жэньшун пікірі осындай. Оның айтуынша, Қазақстан басшысы ел дамуына теңдессіз үлес қосқан тұлға. Аз уақытта сауатты саяси экономикалық бағыттың нәтижесінде Қазақстан Орталық Азияда көшбасшы ел болып отыр. Ал әлемдегі ең жас қала Астана бүгінде жаһан жұртының тамсана әрі таңдана қарайтын әсем шаһарына айналды. Күні кеше елордада ашылған экспо көрмесі үшін әлем халқы Қазақстанға зор қошемет көрсетті. Қазақ елінің жетістіктерін президент Нұрсұлтан Назарбаевтың еңбегінен бөліп қарау мүмкін емес. Қазақстанда жаңа әуежайдың қолданысқа берілуі қуантарлық жағдай. Бұл сіздердің мемлекеттеріңіздің өркендеуінің кішкене ғана бір мысалы. Ал осы жаңа нысанды Нұрсұлтан Назарбаевтың есімімен атау президенттің еңбегіне халқының берген бағасы деп білемін.